Сахна жарқ-жұрқ еткен жарықтар, осы бір киелі сахна түрлі оқиғаларға куә. Әншілердің бірі байқамай сүрінеді, бірі құлайды. Тіпті үстеріне үлген киімдері сусып түседі, немесе фонограммалары өшіп қалады. Я бұл келеңсіз жағдайлар жұлдыздарға ыңғайсыздық тудыратыны сөзсіз. Осындай оқыс оқиғада шоу-бизнес өкілдері не істейді? Мен ойлаймын, біріншіден кешірім сұрау керек. Ылғи мен айтамын, ылғи сұрайтын микрофон қыстырылып тұрсын деймін. Ылғи. Содан кейін үстінен айтып жүре беремін, түкте болмағандай. Нұрмұқасан тобының белді мүшесі Мұқасан нөмі келеңсіз жайтқа тап болып жүреді екен. Біресе сахналық аяқ киімін ауыстырып, қыстық кебіспен ән айтып шықса, енді бірде от қоранған сахнада өнер көрсеткен. Бірде мысалы лып-лып ете қалады, мен ойлаймын, вроде ондай свет ештеңке жоқ сияқты еді, светтер қайақтан қосылып жатыр деймін. Халыққа қарасақ, халық бізге емес, жоғары сөйтіп біздің тура төбеміз, мына штордың бәрі өртеніп жатыр. Өлеңіміз жақында, біз енді өлең айтып жоғары қарамаймыз ғой. Сол бойы дағанша өлеңімізді айтып шықтық, қалай жүгірдік. Ал гастрольдік сапарға жиі шығатын опера әншісі Майра Мұхамедқызы жеке кешінде асығып жүріп, көйлегінің сырмасы сырылмай сахнаға атып шыққан. Кесірінен үстіндегі көйлегінен айырылып қала жаздапты. Артындағы оркестрлер бәрі ойнап отыр, ойбай көйлегіңіз ашылып кетті, көйлегіңіз бәрі сондай, содан ойбай деп былай ұстадымдағы, бірақ ән айту керек. Қасындағы тенір былай белімнен құшақтап тұрды. Көйлектің арт жағының бәрін екі жағын бүйтіп, иығымнан сөйтіп ұстап тұрып, әнімізді аяқтадық. Майра бұл жағдайға бірінші рет тап болған, алайда жұлдыз еш саспастан бұл оқиғалардан оңай жол таба білген. Оны бір сондай бір юморменен, бір қызық күлкіменен, бір ауыз қызық сөзбенен соны қызыққа айландырып, халықтың жаңағы несін, назарын басқаға тез әнге қайтадан жаңағы болып жатқан жағдайға алып келу керек. Ал сахнада бір тыным таппай ән айтатын өнер иесі Меруерт Түсіпбаева ұзын көйлек киген ұнатады. Тіпті кейбір кезде болады, етегім ұзын көйлектің мынандай жұмсақ етектер туфлиға ілініп қалады. Болады ондай. Тақасына. Сосын түк болмағандай ән айтып, на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Жұлдызды жұп Мирас пен Құрал айда келеңсіз жағдайға жиі тап болатындардың қатарында, дегенмен халықтың күлкісіне қалып көрмепті. Менде ұзын көйлек болды, қазір енді қысқа көйлек қой менде. Сол уақытта ұзын көйлек болды. Сол ұзын көйлекпен өрін айтсам, тақтасы жабысып қалған ұзын көйлек болды етегіне. Содан алдында аяғымды тезірек үшінші салдым да, ары қарай билеп кетерімді туфлиімді ұзын көйлек қалып қойдым. Отандық жұлдыздарға қарағанда шетелдік әншілер сахнадан омақасып оңбай құлаған сәттерін жасырмайды, керісінше жария етеді. Тіпті танымал болудың ең оңай жолы ретінде қарап, елесінде мәңгі қалуды көздейтіндер де бар. Жақында атақты әнші Мадонна көпшіліктің алдында құлап ұятқа қалған сәті әлі елесінде. Жоспар бойынша биші жігіт әншінің үстіндегі қызыл мантияны тартып қалуы тиіс еді. Алайда оның орнына ол Мадоннаның өзін төмен қарай сүйреп әкеткен. Салдарынан жұлдыз сахнаның ортасына бірақ құлап түседі. Әлемі. Мұнда да келеңсіз жағдайлар жиі болады. Сахнада ашық мұз үстінде тайғанағандай топырлап құлайтын модельдер еріксіз езуге күлкі үйретіні сөзсіз. Әнші сән қой бикештерден гөрі цирк әртістері аса ауыр жарақат алады екен. Халық арасында буынсыз адам аталып кеткен Айдос Тоқтарбаев қойылым барысында кеңірдегіне пышақ саламын деп оны тіліп алған сәттерін еш ұмыта алмайды. Мынандай темірі. Темірі бүйтіп лайна майысып кетті де мына жер. Сол суырған кезде түгелін қырып кетті. Содан бір айдай тамақ ішпей жаттым, су ішіп. Айдос жақында кештердің бірінде өнер көрсетемін деп оңбай құлап аяғының буынын шығарып алған. Екі секунд ойым бөлінді, бір есім десем жерде жатып. Енді биік столдан құладым, полға гүрс еткен дауысты естідім. Енді
Есімді бір тез жиіп үлгердім де, атып тұрсам ел қол соғып отырған. Бәрі шапалақтап соны ойладым мен. Сөйтсем елдің бәрі ойлап қапты, әдейі құлады екен деп. Айдос өз көрермендеріне ерекше қойылым дайындап жатқан жасырмайды, оны жақын күндері паш етпек. Жұлдыздардың осы және өзге де жаңалықтарын келесі бағдарламада айтатын боламыз. Бүгінге осы.